Париждегі жалпы ұлттық шерулерге жоғары оқу орындарының студенттері де қосылды. Олар наразылық акциясына қатысу үшін сабаққа бармаған. Сонымен бірге кеше жедел жәрдем көліктерінің жүргізушілері де шерулеткен еді. Францияда президент Эммануэль Макронның реформаларына қарсы наразылық акциялары 3 апта бойы жалғасып жатыр. Тұрғындары салықтың өсуі мен қымбатшылыққа қарсы. Шеру кезіндегі тәртіпсіздіктерден жараланғандар саны 133-ке жетіп, 412-сі қамауға алынған. Парламент елдегі жағдайды талқылау үшін алдағы екі күнде арнайы отырыс өткізбек.